Осында менің бастауым, көзіндей арман тұманың, толқындай тулап жас жаным, жайқалған жыр боп құрағым, жайқалған жасыл желегім, сәмбіктал сырлас өзегім, бұрымындай толқын бой жеткен, сұлуым көркем сен едің, толқын төсінде тербеткен, боралдай деген өзенім, еркелеп жүр бер жеткен, бойыңда сенің боралдай, ұшырдым алыс қарлығаш қанатын талмай самға деп, бата бергенсің атамдай, шексіз сүйемін анамдай, шексіз сүйемін әкемдей, жер жүзіндегі ең сұлу баға жетпесін боралдай. Боралдай деген өзен. Мен осы Боралдай өзенінің бойында туып өстік, жалаң аяқ жүгіріп жүріп, құмын басып, күніне арқамызды қыздырып жүріп, мына сәмбітал, сұлу сәмбіталдың арасында осы мына өзен, Боралдай деген ауыл, мына Боралдай өзенінің атымен аталады. Әкем марқұм бұрын кеңес кезінде 22-ші партсъезд деп аталатын, мына совхоздың кең тауарлы сүт фермасы болған. Мына жақта сол сүт ферманың шаруашылығы болған, менің әкем соны басқарған. Әтіркүлі анам әкемнің қасында бірге шаруашылықта жұмыс істеді. Екеуі бірдей осы Боралдайдың бойында біз тудық. Ол кісі 8 бала тапты. 8 балада мен ең тұңғышымын. 2 ұл, 6 қыз. Мен өзім шешемді анам деп айтқам жоқпын, жеңше деп айтқызып тұр маған. Әкемді көке деймін әлі күнге. Мен Алматыдан келген кезде өзім туған үйіме келген кезде, анамның құшағына енген кезде, мен дүниедегі барлық мәселелердің барлығы шешіліп кеткен сияқты болады. Менің арқамнан бір жүк түседі. Өмірдің бәрі тыныш. Сол құстың әлгі қанатында балапан болады ғой бір. Сол балапан жылылық сондай сезім. Ананың ата-ана ғой әрине. Жұмысқа кетіп қалған кезде үйдің іші көңілсіз. Ал анамның төбесі көрінген кезде үйдің бәрі жып-жылы, мына ауыл қар түсіп тұрса да жып-жылы. Әзірде анам ортамызда ақ жаулығын желбіретіп қарсы алады, батасын беріп шығарып салып жатады. Әкем 51 жасында жігіт күйінде кетіп қалды. Әкемнің жүрген жері, сығалған жері осы жер. Кейде армандаймын, кітабымды оқып жұрттар. Кеше кездесу болып жатыр ғой. Шіркін әкем осыны көрермеп деп. Өте еңбекқор кісі еді. Ақ көңіл, ақ жарма, адал еңбегіменен сол күйінде кетіп қалды. Бізге ол кісінің жүрген жолы, өмірі өнеге, ескіліктің сөзін көп білетін, мақалдап, мәтелдеп сөйлейтін сол әкемнің мұсын деген шешесі болған. Ол кісінің үш ұлы болған, менің әкем ортаншысы Қадырбай, Қадырәлі, Ертай. Анасы мен әкем қолында болды. Ол кісінің қызы жоқ болғандықтан мен бауырын басқан болу керек. Барлық сырын айтатын, әңгімесін, ескілікті әңгімелерін айтады. Жаңағы батырлар жырын оқып, бердейді батырлар жырын оқып берем, үйде ондай кітаптар көп. Өлеңге қол созып жүргенім, сол кісінің ескілікті сөзін, ескі сөздерінің мақыл мәтелдеп сөйлейтіндерін, сосын жаңа батырлар жырын көп оқығандығымнан болар мүмкін, білмеймін. Мен әжемін, қызымын басып кеткен ізімін, есейген соң өмірде әже көрсетемін өмірдің қызығын. Осындай өлең болатын. Алғабас аудандық газетке жарияланды. Баянның ұмсын деген әжесі болды. Өте ақылды, өте бір мынау сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді дейтін қазақ әйелінің тамаша эталон іспеттес кісі болды. Ол кісі енді баянға да өлең жыр деген мынау сөз өнер деген дүние өзінен өз келмейді, ол тектен келетін нәрсе ғой. Сол баянның түп нағашы жағынан келген Орынбай Тайманов деген біздің аймақта атақты ақын бар, сол кісінің қарындасы болып келеді әжесі. Баянның сондай керемет мынау сөз өнерінің киесін тануында біздің ұстазымыз Шекер ағай Оразымбетовтің де үлесі үлкен деп ойлаймын. Ол кісі бізге қазақ тілі әдебиет сабақтарында өлең жаздыратын. Сыныпта 30 бала болсақ, 30-мыз жарыса жазамыз, бірақ баянның өлеңі ылғи осы бәрінен биік, солай деңгейде көрініп тұратын.
Мына туған жерім, өлкем осы Домалақ анам мен Бәйдібек бабамның әруағы тербеп жатқан жер ғой, сондықтан мен осы жолым түссе анама тәу етіп кетем. Домалақ анам туралы баллада жаздым, осы Шолпы деген кітабыма енді келесі жолы поэмаға дайын тұрмын. Сондықтан мен қайда жүрсем де Домалақ анам қиналған кезде ақ орамалым желбіретіп өсіп тұрады. Тәңір шебер ғой, осыншама керемет қаламат құрылысқа қараңызшы. Осы жердің энергетикасы деген өте жоғары, келгеннен бастап мысалы басқа бір дүниеге енгендей боласың расымен де. Шебер табиғат, Тәңірдің шеберлігінде шек жоқ. Қараңызшы мынау. Үңгір тас деп айтатын, кейін ақмеш деп қойды, бұл енді мемлекеттік қарауында қазір мемлекет. Мұның астында жол бар деп айтады. Түркістанға қарай бір тарап жол кетсе, бір тарап Шымкент, Шымқалаға қарай жол кетеді жердің астында. Енді оны аңыз ба екен, оны ешкім әлі көрген жоқ. Табиғаттан күш аласың бұл жерде, күш қуат аласың. Табиғаттың бір бөлшегі, перзенті, бөбегі адам деген. Табиғатқа неғұрлым жақындаған сайын адам содан күш қуат алады. Кездесу маған өте ұнады. Мен шағын ғана кездесу болатын шығар деп ойлағам. Жоқ, мен ойлағаннан асып түсті. Апайымызды білмей жүріппіз, көп өлеңдерін оқымаған екенбіз. Осы кеш арқылы өлеңдерін танып жатырмыз. Бұдан былай ары қарай оқитын боламыз деп жатыр. Мен соған қуандым. Бір ашылды деп ойлаймын. Жалпы ақын деген ақын өлең жазатын адам бұрышында өзінің жұмыс столында отырып жаза береді, ал халықпен кездесу ол басқа. Бір ақын айтып еді, ақын өлең жазу керек, өлең жазбаса ол өледі деп. Ақынның өмір сүрген кезі жаңағы өлеңі жұрт түсініп жатса, жүрегіне жүрегімен қабылдап, сонсоң оны жатқа айтып жатыр жаңағы кездесулерде. Жасыда өздеріңіз куә болдыңыздар. Жасыда, жасамысы да сол менің өлеңдерімді жат көрместен барлығы жатқа айтып жатыр. Өзім таң қалып қалдым. Шынды да мына өлеңдерді мен жазып едім дедім. Баяғы ескі бұрын 20-30 жыл бұрын жазған өлеңдерімді кітаптан тауып алып, соны әнге айналдырып атыр. Мен алғашқыда бұл әннің бұндай ырғақты болатынын, бұл халықтың тез өзіне қабылдап, оны бір кәдімгі тойдың, мерекенің, бір көңілді кештердің бір керемет бір ән ретінде қабылдайды деген менде жоспарда ондай ойда болған жоқ. Тек мен өзімнің сол кездегі жанрахатым, сол әнге ең алғашқы сондай бір поэзияға ән жазып, соны өзімде бір қызықтап орындағым келіп, сондай бір ынтызарлықпен, сондай бір өнерге деген, өлеңге деген, әнге деген бір махаббатпен жазған болатынбыз. Бұл әрине, бұл жерде сол әнді өңдеу деген барыстар бар ғой, жұмыстар бар. Бұл ән өңдеушінің бір қиялы болды. Сол жігіттің осындай бір әнді әдемі биге жеңіл қабылдайтын халықтың бір ырғақты әніне жасауы, ол әрине аранжировщиктің да еңбегі. Көгершін болып кеткенмін деген тақырыппен де оны біз аудио таспаларға жазып жібердік, бірақ халық оны олай қабылдаған жоқ. Халық өзінше ат қойып алып, оны Ақмаржан қылып алды. Сіздің жұмыс бөлмеңізде отырмыз. Бір сұхбатыңызда кітап пен қағазсыз, қаламсыз өмірімді елестете алмаймын деп айтқан едіңіз. Баян ақын өлеңді қай уақытта, қандай сәттерде жазады? Осы жолға алып келген мен кітап негізінде. Өткен себебі кітапты өте жақсы көргенім, әкем де кітапты көп оқитын, шаруашылық басқарды. Ал әкемнің інісі Қадірәлі Бекетов, ол кісі мен кішкене мектепке барған кезде ол кісі мына Шымкенттегі педагогикалық институтта оқитын. Исраил Сапарбаев, Дербіс Әлиев ағаларымыздың курстасы, ол кісілер бәрі-бір оқыған. Абай Абыздың кітаптары, батырлар жырлары, ол кезде әдемі шығушы еді ғой. Сыртының бәрі жалтыраған,
yerde kitaptar, men ana kitapta aşıp körgenimde qarayt da, osı yerde kitaptar da kip biretin. Sol kitapken oqıp östüm men. Üyde mınau sörelər kitapqa tolıp turatın sörə. Sonuqtan kitapsız elestete almayım. Jurttar qazır kitapın bärin şarıp salıp tastap atır qoy. Мен 4-нчи классында оқыттым, менің қолымда оқыды. Кейін ауылға кетті. А мен кейін оның өлеңдерін Алғы бас газетінен оқып тұрдым. Жақсы өлеңдерін ұнады маған. Оның ақындығы сол 7-нчи класстан бастап таныла бастады. Алғы бас газетінде жұмыс істеп жүріп, өлеңдерін жинақтап апарып журналистика факультетіне түсті. Ағам Елтай айтатын, біздің бекеттің атын шығарған осы Баян. Егер Баян Бекетова қазақ поэзиясында жоқ болса, оның орны үңірейіп білініп қалар еді. Аян Нысаналин. Мен бір жағынан Мұқағалиімді оқып отырам. Менің Мұқағалиім деп десем, сен өйтпеймін деймін. Бір жағынан анау Серебряный век алғайды мен тартып кетеді. Волошин. Ал біздің жазушылар деген қандай керемет. Шыңырау. Мен Қадыраған жақсы көремін. Қадыраға философ болса Тұмбайға. Керемет лирик. Тұнып тұрған. Оқысын оқысаңыз, рахаттанас, жаныңыз рахаттанат. Мұқағалиін өмір ағып жатқан өзен. Бұрқанып атқан теңіз. Терең. Тереңдігіне де жете алмайсың. Махаббатқа адал әйелдер. Олардың әйелдің сезімі терең. Әйелдің сезімі ақылы сұңғыла деп ойлаймын. Сондықтан әйелдердің айтқанын еркектер айта алмауы мүмкін. Мұзафар Әлімбай жырдағы жылылық, сезімдегі сұлулық деген мақала жазды. Қыздар айтқыш қазақтың қыздары деп жазды. Мен сені сағынғанда, сезімге бағынғанда, жүрегім тарсылдайды сыртқа есік қағылғанда, мен сені сағынғанда, сезімге бағынғанда, көз жасым мөлдірейді айналып лағылдарға деген өлеңдерім бар еді. Оған ән жазылып кетті. Менің өлеңдерімді ылғи бағалап жатады солай. Сезімді тербейді деп. Ең бастысы өлең тек қана ақыл айтпай сезім тербеу керек қой енді. Ағаң екеуміз біздер бір керемет әдемі күзде танысқанбыз. Үлкен жолда екеуміз 5 жыл дос болдық. Бұл институт бітірген кейін Қара ой деген мұжықта жұмысқа кетті, қызметіне кетті. Мен ол кезде халық кеңесіне жұмыс істеймін. Ол хат жазады. Малдары керек қой. Иті болады екен, сонымен дос. Екеуі көл жағалап жүрміз дейді. Көл жағалап мен сағынып жүрмін сол. Сол сөйтіп хат жазыпты. Сол кезде мен ол хат жаздым. Мүлгіп тұр жалғыз қайыңда, бұлыңғыр қала ай тұман, екеуіміз ғана жайында тырналар өтті айтып ән. Мен болып саған арнайдан, сары бел, сары атырап, сағыныш мұң мен сарығайған, сыр айтты мекен жапырап. Орамал бұлғап қалғанмын, шахарда шаңқан кешіп мұң, орладың алдандым, сағынғанымды естім. Күз түскен түзде мұңайып, жабырқап жүрген шығарсың, сендік сезімім шынайы, мойныма тақтан тұмарсың. Айналам қыста қарғамен, сырыңды қарға айтарсың, ұшыбен күзде құстармен, қаздармен бірге қайтарсың. Бұған да Жалғасын Дәулетов ән жазбеді, маған бір жолы звондады. Осыған көп қаттар түсті, кебің тірлікпен күн кешіп байланып жүрген шығарсың деген жерінде. Бұл кіс түрмеде жатыр ма, мұна қыз қайда жүр, неке екеу кездеспей. Бізге осы екеуін тағдырын айтып берші деп Жарылқасын. Баян әпке сонда резонанс болып жатыр деп сөйдейді. Ағаң мен бірінші, ең бірінші оқырманым. Ол жұмыстан келген кезде айтам, Сайт бер келші, қолын жуда келші деймін. Не бол? Берке кабинетке келші. Соны келеді, мынаны тыңда деймін. Сосын ол жақсы болса жақсы дейді, мына жерін жөндейсің дейді. Өзі математикаға жақын, мамандығы да сол. Ұлы да сондай болды. Бұлар поэзияға жақын келеді ғой. Мен көрмеген нәрсені кейде байқап көреді. Көп балалы отбасынан шыққан ғой Сәйт. 10, 3 қыз 7 ұл. Ата-енем 90-нан асып 100-ге жақындап отыр атам. Енем де 90-да батасын аламын, Аллаға шүкір. Аталы келінмін. Ол кісілер риза. Ұлым өте сезімтал, өзі математик. Әлгі КазГУ-дың ақпараттық технология деген факультетін бітірді. Қазір сол салада қызмет істейді.
İmanlı kelin kese deyim. Onun baylığının kereği yok bizge. Şıkkan yeri, jaqşı yerden şıq dep aytadı o tärbiyeli. Sonday jaqşı yerden şıqsa, bizni sıylasa, atanasın. Balamdı süyse, sonday kelin kelse dep armandaymız. Әйел болу жүру, бір әулеттің келіні болу, ол басқа жық, е, ол салмақ. Мынау өлеңнің өнердің жолы, ол әрине, ол басқа жық. Баян Бекетова өзіңмен сырласып отыратын, бар шындығын бүкпесіз алдыңа жайып салатын ақ жарма талантты адам. Қадыр Мырзалы. Бұл қасиетті шаңырақ мен әрбір осы жаққа жиналысқа келген сайын, әрбір жиынға келген сайын табалдырығын аттаған кезде қасиетті көремін. Өткен себебі бұл жерде Совет Мұхановтың, Ғабит Мүсіреповтың, Мұхтар Әуезовтың табан тиген сондай үлкен ұлы шаңырақ және бұл ұлттың рухы. 80-ші жылдардағы әдебиет керемет болатын. Ол кездерді алтын ғасыр деуге болады. Әдебиетке біз неге ғашық бола алмаймыз ол кезде? Мәселен, Шерхан Мұртаза, Дулат Исабеков, Фариза апай, Тұмынбай аға. Сол кезде әдебиетке біз келдік расында да. Әдебиетке келген жігіттер кімдер десең, Нұрлан Мәукенұлы, Ғалым Жайлыбай, үлкен қазір әдебиетте орны бар. Бауыржан Жақып, Гүлнәр Салықбай, қос Гүлнәр деп айтамыз, Гүлнәр Шамшиева, Шамшия Жұбатова. Көп оқырмандары бар. Мен осы кейде кездесіп қалам, Баян Бекетованы танисыз ба, сол кісінің бір кітабын тауып бересіз ба деді маған бір кездескен Ұлтай деген бір құрбым. Сол Баянның мен екі кітабын сыйға тарттым. Сонда жалпы мына халықтың ішінде Баян Бекетованың өлеңдерін іздеп жүріп оқитын, содан жан дәру алатын, жанына бір ләззат табатын, сол өлеңдерді оқығанда өз жаны жай табатын сондай оқырмандар көп. Өйткені Баян әйел жанының нәзіктігін, әйел жанының кейде бір жалғыздығын, мына дүниеге біз ер адамдар басқаша бір көзбен қараймыз ғой, ал әйел адамның көзімен, қыздардың көзімен мына дүниеге қарап, соған өзінің ойларын батыл білдіретін қазақтың ер мінезді қыздарының бірі осы Баян Бекетова деп ойлаймын. Өзі орыстың нағыз мықты ақын қыздары Анна Ахматова мен Марина Цветаеваның өлеңдерін қазақ тіліне аударды. Одан да бір үлкен тағылым тәлім алған шығар. Сондықтан да қазақ поэзиясына өзіндік үлесі бар. Қосып келе жатқан Баян Бекетованы біз қашанда мақтан тұтамыз. Өзінің қатарласы ретінде, замандасы ретінде оның поэзиясы болашақта да өзінің оқырмандарын таба береді деп ойлаймын. Біліп білмей жанында құз жар барын, жасқам алып жүреді қыздар жанын. Саусақтарым дірілдеп ұсынамын өлеңімнің қып қызыл қызғалдағын деп, поэзия табалдырған Иба Ізетпен аттаған балауса ақын бүгінде жүрегімде жер шарының салмағы кеңістігін болып кетті тардағы. Көрінеді, сезіледі жаныңа жеті қат дүниенің ар жағы деп жырлайсыз. Осы аралықта күллі қазаққа есімі белгілі болған Баян ақынның жан дүниесі қалай өзгерді? Өлеңді өлгенше біз сүйдік. Өлең өткен ол сұлулық қой. Осы өлең өзі бауырдастық екен, өзіне тартып, еріп алып кетті еріңіне деп жазыпты мен Шолпы деген кітабымда. Менімен бірге толқын келген әдебиеттің бүкіл ауыршылығын жүгін қазір мойнына алып алған толқын. Қазақ деген халық расымен де қасиетті халық. Өйткені оның рухы бар. Рухын, бабалардың рухы көтеріп тұр. Батыр біздің бабаларымыз. Сондықтан ол жауапкершілікті мойнына әбден жүктеп алған сондай жан дүниесі. Қазіргі жан дүниеміз біздің жақсы дүние қалдырып кетсек, кейінгі толқынға абыройымыз болса, қолына қалам ұстағаннан кейін ол дерт сияқты. Баяғыда айтып едім, поэзияның перизаты деп. Біздің шында да поэзияда перизат қыздар аз. Баянның бүкіл шығармашылығы, бүкіл қазақтың даласындағы
болып жатқан қазіргі құбылыстардың барлығын жаңа көркем әдеби тілмен, жаңа жыр тілмен береді. Бұны негізінде сайындаланың сандуғашы десе де болады. Адамның құлақ құрышын қандырып, жаңа өлеңдерінің бәрінде де құлақ құрышын қандыратын ынтызарлықпен тыңдауға жаңа мәжбүр боласың да. Сосын ол баратын үлкен жаңағы ізденіске бастайды. Қыз келіншек ақындар өте сирек та. Ал енді баян шынында солардың арасынан былай ерекше өзінің ізденісі, өзінің тақырыптары, мәселен, мынау табиғат деп өлең жаза салмайды. Ол таңдап жазады да. Соның өзі жаңағы оның талғамының өте биік екенін танытады. Қыздардың профессионал поэзиясын бастаған бұл Мәриям Ақымжанова есептелінеді. Одан кейін барып бір Тұрсынхан Абдрахманова, Марфуға Айтхожина, Фариза Оңғарсынова, Ханипа Бұғыбаева, Ақышта Бақтыгиева. Одан кейін Ханби бабамыз Шымкент жақта отырған. Рухани азық болсын деп Баян Сүлейме осы кітапты ұсынам. Осы кісілердің барлығы қыздарды тәрбиелеп келе жатыр деп ойлаймын. Мысалы, Фариза апайды өрлікке өзінің керемет поэзиясымен шақырса, Ақышта бабамыз парасатқа, парасаттың поэзиясы. Үлкен өмір күрескер деп санаймын. Өйткені олар өмір бақи күресіп, жүрегіне қанша салмақ түсет, соның бәрін жеңіп, күресіп, еңбегімен күресіп, өнерімен, ақылымен, зердесімен күресіп жүрген адамдар. Шолпы деген кітабым шықты. Ол бір салмақты дүние болып шықты деп ойлаймын. Өйткені оның ішінде поэмалар бар. Оның ішінде толғаулар бар. Осы уақытқа дейін мен жеті жыр жинағым жарық көріпті, жеті жыр жинағым. Одан бөлек енді журналист ретінде тіл туралы, жалпы өлең туралы, өмір туралы 200-ден астам мақаламыз бар деп мынау кітапханалар жинап жүреді екен библиографиясында. Сөйтіп маған ақпарат берді. Бата деген керемет қой, бата мен жаңбырмен жерге көреді, батамен ерге көреді дейді. Сол бата шығар, мойын қалған жауапкершілік болуы мүмкін. Осының бәрі сол кісілердің үмітін ақтадым деп ойлаймын енді. Тағдырмын тас шарып өскен еңлік гүлінің, әнімін гүлдерге жазған ақ маржан шығының, сырымын өлеңге айналған екі дәуірдің шынымын. Күміс күйме жез қоңырау сыңғырымын, мағжанмын мұрагерімін мұңының, таң жұпарымын Мұқығали жырымын, жұмекеннің жұмағы жұмбағымын, Тұманбай Қадырдың қарындасымын, Мәриян Тұрсынхан Ақыштап, Марфуға батасын берген Саффо Фаризаның сыңғысымын, нұрлы ізімін, ақ періштелер мекені, Тәңірінің төрт мезгілімін, көгілдір көктем жазы күзі қысымын, Исатай семсерінің сертімін, алмас жүзімін, Махамбеттің қызғыш құсымын, жарығымын сөнбейтін жұлдызын, жалғайтын сол бір көштің нұрлы жүгін, көкірегінде шері жыр болып сүбілдеген күнікеймін, абзабайдың қызымын.